Келесті жеке аудан етіп бөлу. Арнайы жұмыс комиссиясына ұсыныстың тиімділігін дәлелдеп шыққан Сарыағаш ауданының әкімдігі. Халықпен жұмысты үйлестіру қиындап кетті дейді. Мәселен, ауданда бала туу көрсеткіші өскен, білім ұялары тапшы, ана мен бала өлімі артқан, қылмыс саны көбейген. Бастама қомақты қаржыны талап етпейді деген Қайрат Абдуалиев ендігі шешім үкіметтен дейді. Келесі өмірдің негізінде бөлу туралы жалпы комиссияның қорытындысы бар. Енді одан үкімет тарапынан жалпы жоғарыда дұрыс шешетін болса, бөлімді дұрыс деп есептейміз. Былтырғы жылы сарыағаштық шаруалардың маңдай тер еңбегін шегіртке еш қылып еді. Шындығы ауыл шаруашылық басқармасы зиянкеспен күресуге кеш қалып, зардабын диқандар көрген. Қателіктен сабақ алғандар сәуірде техникасын сайлап, биыл шегірткеге есе жібермейміз деген болатын. Тек Қайрат Амангелдіұлы қауіп шекарадан болмаса дейді. Мәдімді шекарадан былай қарай ешетке қарайтын болса шегірткені, ешкімге көрмейміз. Өйткені, егер бір шегірткенің бір айқайы шығып кетсе, сарыағаш жерге ұшып кетті айтады. Как будто біз шегірткені дайындап, бір көрші аудандарға көшіп шығатындай. Сарыағаш ауданында қазір 22 шипажай жұмыс істейді. Ондағы кәсіпкерлік нысандарының астынан орталық кәріз жүйесі өткен. Кезінде 3 шипажайға арналып салынған құбыр алмастыруды қажет етеді. Әкімдікпен ымыраға келе алмаған кәсіпкерлердің даулы мәселесі тіпті үкіметке жеткен. Десе де аудан әкімі ертелі-кеш құрылыстың жүргізілетінін айтады. Бұрынғы үлгідегі базар емес, жалпы жаңа үлгідегі базар салу ұсынылады келіскен жылы. Қазір келісім келді басшылықпен бірге уақытша жаңағыдай. Сол кәсіпкерлердің жағдайына қарап, ол құрылыс келесі жылы жүреді ме, арғы жылы жүреді ме, мәселе емес. Жалпы канализацияның бәрі істелу керек. Сол үшін бұл басшылықты дәлелдей алмайды, халықты дәлелдей алмайды. Сарыағашқа әкім болып тағайындалғалы даулы мәселелер мен бақ өкілдерінің назарында жүрген Қайрат Абдуалиев, Түлікбаста әкім болып тұрған кезім кішігірім еңбек демалыс екен ғой деп өткенін еске алды. Жұлдыз Жасұзақ, Владимир Соколов, Нар, Ньюс.